табиғи материалдарымызды, тері, ағаш, сүйектерді пайдалана отырып, көрнекті бейнелеу өнерінің тілімен осындай палантылар жасап жатырмыз. Бұл тақырыптың бәрі өзіміздің мына ұлттық мәдениетімізге, ұлттық байырғымызға сәйкес келет. Құрманғазы Хайруллаұлы саналы ғұмырын ұлттық өнерімізді насихаттауға арнап жүрген жан. Теріні кәдеге жаратып, оны өзіндік қолтаңбасы арқылы өнер туындысын айналдырумен шұғылданады. Торсық, болмаса кесеғап, тағы бұйымдар жасалған. Ол бір жағынан как бейнелеу есебінде, а екінші жағынан оны жаңа пайдалана білу. Сол қазір пайдалана қазіргі өңде, қазіргі заманда, заманауи тілмен қарағанда бұл теріден көрнекті құрал емес, бейнелеу өнеріне қатысты палатналар, картиналар жасау болды. Бұл өнердің орындалу техникасы да өзгеше. Алдымен формасын келтіріп алады. Кейін кептірілген теріге өрнектер салып, дайын өнім жасайды. Біз де шебердің қолынан шыққан кезекті картинасымен танысып қайттық. Құрметті көрермен, жаңа бастаған композициямыз міне аяқталды. Бәрі табиғи материал, тері, асық, темір, ағаш материалдардан жасалған композицияның аты көкпар. Бұл жұмысты жасау 1-2 сағат уақыт кетті. Бүгінде бұл өнімдерге сұраныс көп, бірқатар көрмелерге де қойылған. Әр жұмыстың философиялық мән-мағынасы бар. Көне дәуірден сыр шертеді. Шебердің айтуынша, бұйымдардың басты құндылығы да осы. Бұл бұйымдарды сатып байып күн көру емес, атадан балаға, келесі ұрпаққа қалдыру, өзіміздің мәдениетімізді, ұлтымызды, ұлттық жан дәстүрімізді баладан балаға, атадан балаға қалдыру мақсатында жасалып жатыр. Өнер жолы ауыр жол, терең ізденісті, қажырлы еңбекті қажет етеді. Мақсатым қазақтың өнерін өлтірмеу, дейді шебер.